Ақтөбе облысында кәсіптік техникалық білім беру ұйымдарына баса көңіл бөлінуде. Себебі ел экономикасының тұрақты дамуы жұмысшы мамандықтарға сұранысты арттырып отыр. Бұл мәселе бүгін ауыл шаруашылығы колледжінде өткен арнайы орта оқу орындары басшыларының бас қосуында айтылды. Ақтөбе ауыл шаруашылығы колледжіне жиналған облыс және қала әкімдігі қызметкерлері мен жоғары және орта оқу орындарының басшылары алдымен Бәйтерек монументінің шағын үлгісінің ашылу салтанатына қатысты. Оқу ордасының ауласына орнатылған монумент ел тәуелсіздігінің 25 жылдығы аясында ашылды. Бұдан кейін барлығы да мұндағы тәлімбақта көшеттер отырғызды. Соңғы жылдары оқушылар 4000-нен астам жас шыбық отырғызып, колледж маңын жасыл желекке айналдырған. Мына жерге міне тәуелсіздікке арналған аллея ашып жатырмыз. Бүгінгі таңда балдардың өздері, студенттердің өздері 4500-нің үстінде көшет отырғызылды осы 25 жылдыққа. Ойлайым, енді бір 25 жылдан кейін бұл жерге кәдімгі үлкен бір даяманшылық болса, қаулаған бір сондай тамаша бір орман болады шығар деп. Колледжде 1500 бала білім алады. Оқу ордасы соңғы уақытта уақыт талабына сай 3 жаңа мамандық ашқан. Оның бірі ет өңдеу кәсіпорындарына қажетті технологтар болса, екіншісі зоотехник, ал үшіншісі құс қоян өсіру шаруашылығына керек мамандықтар. Ауыл шаруашылығы кадрларын даярлайтын білім ұясы облыс аудандарының сұраныстарын да қанағаттандырып келеді. Бүгін мұнда түрлі шаралар өткізуге арналған оқушылар сарайы да ашылды. 13 мамандық дайындаймыз біз мұнда. 13 мамандық, соның 8-і ауыл шаруашылығына. Және айта кету керек, бұл жерде үлкен мақтанышпен айтамын, біздің мамандықтарымыз бітірген балдар тамаша білім алып, осы өзіміздің облыстың, мынау Қызылорда облысына, Маңғыстауға, Атырауға, Батыс Қазақстанға жақсы болып, өздері болашақта сол мамандығымен жұмыс жасап жатыр. Келесі жылдан бастап кәсіптік техникалық білім алу тегін болмақ. Ақтөбе облысы бойынша жұмысшы мамандар даярлайтын 41 колледжі болса, оның жартысынан астамы мемлекеттік оқу орындары. Ел экономикасының тұрақты өсуіне байланысты олардың түлектеріне де сұраныс артып келеді. Материалдық техникалық базалары да жақсы. Енді еңбек нарығында жұмысшы мамандықтардың иелеріне деген сұраныс басымырақ болады, дейді облыстық білім басқармасының басшысы. Жұмысшы мамандықтарға сұраныс бар. Себебі енді қазір өздеріңіз көріп отырсыңдар, енді экономикамыз жайлап дамып жатыр, жаңа мекемелер ашылып жатыр. Ол мекемелерге әрине жұмысшы керек. Қазіргі таңда біздер 4000-нан астам жаңа оқу жылына мемлекеттік тапсырыс бойынша жас мамандарды қабылдап жатырмыз. Олар әртүрлі колледждерде қазір дайындықтан өтіп жатыр. Сондай-ақ бүгінгі шара аясында орта арнаулы оқу орны басшыларына облысымызға келген жұмыс тобының өкілдері дәріс оқып, болашақ мамандардың тәртібіне де көңіл бөлу керектігін айтты. Әсіресе экстремизм мен терроризмнің алдын алу жұмыстары білім ұяларында да кеңінен жүргізілуі керек, деді. Әнуарбек Мырзатайұлы, Арман Досмағанбетов, Қазақстан, Ақтөбе.